Қайырлы күн, әріптестер. Қайырлы Қайырлы күн, құрметті біздің бүгінгі шарамызға қатысушы қонақтар, қадірлі әріптестер. Қадамдарыңызға Семей қаласындағы Абай облыстық Абай атындағы Әмбебап кітапханасы әдеттегідей сәрсенбінің сәтінде онлайн алаш жобасын ұсынады. Бүгінгі алаш жобамыздың қонағы Орал өңірінен белгілі жазушы, Қазақстан жазушылар одағының және журналистер одағының мүшесі Мұнайдар Мұхамбетжанұлы Балмолда мырза. Міне, Мұнайдар мырза, бүгінгі біздің шарамызға қош келдіңіз. Біз сізбен бірге осымен бірнеше онлайн шарамызды ұйымдастырып отырмыз. Біздің айтқан сөзімізді жерге тастамай, әрқашанда бізге отырасыз, сондықтан сізге бүгінгі алғыс айту күнінде біз сізге алғысымызды білдіреміз. Енді бұл шарамыздың тақырыбы бұрынғыдай емес, алаш тақырыбына арналады. Сондықтан да сіз бүгінгі шарамызда, сіз мына күнбатыс алаш ордадан бізге мол мағлұмат береді деп, бір біздің осы алғысындағы маңызды тақырыптардың бірі болады деген сенімнен бүгінгі шарамызды бастаймыз. Бізге берілген зумның уақыты 40 минут. Егер уақыт біті қап біздің тақырыбымыз шараға сыймай жатса, құрметті әріптестер, барлығымызда екінші бөлімге, екінші 40 минутқа осы берілген сылта арқылы көшетін боламыз. Соны ескерткім келеді. Енді сөз кезегін Мұнайдар мырза өзіңізге берсем, егер біздің сұрақтар болып жатса, әріптестеріміз сізге сұрақты қоя береді. Жақсы, рахмет, ассалауму алейкум, армысыз. Семей өңірі, Шығыс Қазақстан, батыстан сәлем. Шынында да, ұлы Алла Тағаланың өзі бізді күнмен байланыстырып қойған ғой. Шығыстан шыққан күн төбеге жетіп, одан кеш қарая батысқа келіп батысқа келіп батады. Сол 24 сағатта тәулікте жер шарын айнап шығатын болса, жер шары күнді айнап шығатын болса, соның екі басында батыс пен шығысты, шығыс пен батысты байланыстырып жатыр. Және сол Алланың құлдары, алаштың қайраткерлері, аталарымыз, алаштың айбоз ұлдары кезінде шығыс алашорда, күнбатыс алашорда бөлімдерін құрып, үкіметін құрып, елге қызмет еткен. Енді біздің парыз соны зерттеп қалқан насихаттау ғой. Өйткені алаш зиялыларын қанша айтпаймыз, қанша олар жөнінде қозғамаймыз деп тыйым салып келгенмен, осы былтырғы жылдары, алдыңғы жылдары жарқ етіп шығып, олар жайлы деректі фильмдер, көркем фильмдер, әртүрлі кітаптар шығып жатыр. Бұл нені білдіреді? Бұл сол азаматтардың, біздің ата бабаларымыздың дұрыс жолда өткені, ұлтының қамын ойлағанын көрсетеді. Олар шәһит болып даярланды. Иә. Алланың жолында, халықтың жолында шәһит болып бізге үлкен мұра қалдырды. Енді күнбатыс алашордаға келсек, бүгін сол алашорданың көсемі тұңғыш төрағасы Әлихан Бөкейханұлы болса, сол кісілердің қол қоюыменен дүниеге келіп белгіді ғой. Оның көсемі, мұндағы жетекшісі Жақанша Дос Мұхамбетұлы болды. Күнбатыс алашорда өзі борышкер емес, бостан, тәуелсіз үкімет ретінде 19 ай 578 күн өмір сүрген екен. Ұзақ өмір сүрді қазақтың тарихында осы кеңес үкімет кезінде. Соның арқасында сол шығыстағы алашорданың, батыстағы күнбатыс алашорданың арқасында біз кейін одақтың ішінде кіргенде де Ресейдің бір губерниясы шағын бір қоластындағы өңір емес, біз одақтас республика ретінде кіруімізге жол ашып кетті. Сол алаштың қайраткерлерінің күресінің арқасында біз тең дәрежелі, меніңше, әрине отарлау саясаты, бодандық саясаты барымыз жоқ қылуға тырысты ғой. Бірақ
Сол алаштың қайраткері өзі білімдарлығымен бізге көп нәрсе қалдырып, жолымыз ашып кетті. Енді мен жазушы ретінде, жазушы хақымен сөйлейін. Мынадай Дала Көкжалы деген роман жазып шыққанбыз. 500 бет, 600 бет дей тұрады. Негесең Күнбатыс Алашорда өмірі бұлай қатқа түскенмен, зерттелгенмен де көркем әдебиетінде жазылмаған екен. Содан ойландым, осы неге жазбасқа деп. Тарихшылар естілесеміз. Оны қолға алып жазып кеттік. Кітап жазғанда сол ұзақ жазған кітабым осы болды. Бір 19 ай өмір сөзсіз 17 ай дей ме жаздым мен бұны. Арасында тоқтап та қалды, жазып отқан жоқ, алып та кетті. Енді бұның басты кейіпкері Жаханшақ. Жанша дейді, Жаханша дейді, Жанша дейді, сүйген құлдың аты көп деген. Сол Жаханша Досмұхамбетұлы есіммен байланысты. Соның автобиографиялық тарихи өмірнамасы, алаштың өмірі. Енді Жаханшақ 1887 жылы біздің осы Орал өңірінің, Жайық өңірінің Жымпит уезінде Бұлтырты өңіріне бойындағы сол кезде үшінші ауыл дейді. Қарақұдық ауылында дүниеге келеді 1887 жылы. Енді атылғанға дейін 1938 жылға дейін небәрі 51 жыл өмір сүрген екен. Сол 51 жыл өмірінде бала болды, жеткіншек болды, бірақ сол балаға жасынан толғаннан бастап Орал реалдық әскери училищесіне қабылданып білім алып есейіп сол кезден ол ұлтқа қызмет ету мақсат қояды. Мен кітабымда соның балалық шағынан жаңағы өзінің аттасы бар Халел Досмұхамбетұлы көп шатастырып Халел мен Жаханша Досмұхамбетұлы ағасын бір атаның баласы ма деп. Жоқ, олай емес. Жаншаның әкесі осы Шымбайты бойының қазағы, Халел Досмұхамбетұлының әкесі Тайсойғанның Атырау өңірінің қазағы. Екеуін бірге оқиды ғой. Халелдің Жаханшадан үлкендігі бар, едәуір жас. 8 жас па, 6 жас па, үлкендігі бар. Жанша одан жас. Бірақ мінезінде де ерекшелік бар. Халел ұстамды, салмақты болса, Жанша қызбалау, қайраттылығы, көрінді даусы жуан деген сияқты өзінің ортасында жаңағы бірден көзге түсіп көсемдік қабілетін таныта біледі. Иә, бұйығы отырып қалмайды. Енді Жанша сол Орал реалды училище қазіргі Досмұхамбетұлы атындағы Жанша Досмұхамбетұлы атындағы колледж педагогы. Сол жерде ғимарат тұр. Сонда оқып одан қағазға түртіп қойып едім, ұмытқанмайын деп. Иә, біраз қазақтың зиялы адамдары оқиды ғой. 6-шы жылы оқуын тәмамдап Мәскеудегі императорлық университетке оқуға түседі. Иә, заңгер мамандығы бойынша. Оны 1910 жылы бітіреді. Оқып жүрген кезде де ол Жанша жай оқып қоймайды, көп студенттің бірі болды. Жаңағы өзін көрсете біліп сондағы профессорлардан басқа оқу орындарындағы дәрістерге қатысып өзінің ұлттық танымын шыңдай береді. Шыңдап сосын жаңағы кезінде заңгер Бақытжан Қаратаевтан ана Ресейдің думасында делегаттап сөйлей ғой қазақтың жері туралы. Өйткені отарлау саясаты қалай басталды? Отарлау саясатын тарихшылар қазір үш кезеңге бөледі ғой. Басында бірінші жаңағы тепкелеп сияқты өзінің мәмілеге елшілерін жіберіп патша үкіметі қазақты байқайды, тамырын басып қандай халық деп, бұлар тез басып аламыз ба деп. Бірақ 400-дің үстінде 400 деген ұлт азаттық қозғалысы көтерілістерін көрсеткен халықты оп оңай басып ала алмайтынын біледі патша үкіметі. Сосын жайлап би сұлтандарды шеншекпенмен алдап қазақтың оққан тоққандарын өздеріне тартып сыйлық беріп марапат грамота беріп сөйтіп басқара бастайды. Кейін жайлап дискурс етіп оққан тоққан
Ziyalı qaumdarın jibereydi, mamandarın jiberip, üçüncü kezeğinde qarumen görsedi qoy, kadimgi. Turalıp qoyup, atıp soğa deyin barıp, ya. Hükümetke qarşı çıktın ba, bettin. Ya. Sonday zamanda ömür sürgen, ömürge kelgen jaqanşalar qoy. Arğı basta Alihan, Ahmetler, Mağjandar, Mirjaqıptar bolsa Begibette, Hale, jaqanşalar. Ya. Süйтіп күресті. Өйткені күрестің түрі қарумен болмайтын болды. Өйткені патша үкіметі от құсатын пушкамен, зеңбірекпен, винтовкамен қаруланған. Оған қарсы қылышпен, найзамен, шоқпармен, сойылмен күресу мүмкін болмай қалды. Біздің қазақ солай күресті де басында. Әсіресе кіші жүздің тарихы қанмен жазылды деп айтады. 150 жыл тарихы Халел Досым Қанетұлы. Шын айтқандай, кеңес үкіметіне дейін патша үкіметі бірінші осы қазақтың батыс өңірін басып кірді. Бірінші Петрдің айтатыны бар ғой, қазақтың жаңа батысы бұл деген Қазақстан Азияға шығатын, жалпы Еуропаға шығатын қақпа дейді. Біздің жеріміз Орал өзі орнасқан солай Еуропа мен Азияның кіндігі ортасында тұр. Мына жақ Еуропа, мына жақ Азия. Сондықтан да осы жерде бірінші отарлап жаулағаннан кейін де біздің мәдениетіміз бүкіл салт-дәстүрімізді жер бетінен арамшөп сияқты жоюға тырысты. Қай мемлекетте бір мемлекет жаулайтын болса, бетіндегі халқын жояды ғой, бірінші халықпен көрсетеді. Халықтың тілімен, салт-дәстүрімен. Бұлар бізді зерттеп алды дәбден. Біздің халықты арамшөп қылып, ахун, ишан, керемет әулие, пайғамбардың мирасқорлары солармен күресіп тұқымын жоқ қылды ғой. Тұқымын жоқ қылды. Иә, зардабын әлі күнге дейін көреміз біздің тіліміздің оңбай жатқанын. Сол жақанша заманында ұлтты сақтау мақсатында күреседі. Олардың заманында 20-ші ғасыр буырғанған тек қана қазақтың жауы айналасы сол орыс үкіметі емес, жаңағы әр жағында жоңғарың дейміз, әр жағында тарих еткенде қызылбастар дейді, хиуалықтар дейді, одан кейін келіп ақтар, қызылдар бәрі шарпысады ғой, бәрі қазақтың есебінен күн көріп, қазақтың малымен, жерімен, бірінші қарақшыларын жіберді патша үкіметі, қаңғыбас қарақшыларын жіберіп, олар ешқандай мәдениет әкелмейді ғой. Келеді де зорлық зомбылық адамдарды қыру, соны қорғау үшін 19 ай өмір сүрген 578 күн алаш үкіметі күнбатыстағы өзінің милиция әскерін құрды. Иә, халықты қорғау үшін. Олардың атты қазақтардан қазақтың даласын қорғады, қыздарын қорғады, болашақ ұлттың ұйытқысы мағалын жанын қорғады. Алашорданың жаңағы орталығы, штабы Шымбайда орналасты. Жақаншалар, жаншалар сонда жүрді. Енді қазақтың қолында отқызатын қару жоқ. Сөйткесін орыс қазақтарымен мәмілеге келіп, олардан қару алып, айласын тауып қайткенде де. Сондай саясаттар жүргізді. Қазақтың қолында да қару болсын деп. Өйткені тарихшылардан көп естейін мен. Патша үкіметте, кеңес үкіметте мынадай ұстан екен. Қазақтың зергерлеріне кезінде айтқан, сен қару жасамайсың деген. Қолға салған. Мен қару жасамаймын. Қазақта құс мынаға белден кім алтай, білте мысықтар болды, шиті мысықтар болды. Нағыз винтовкалар болған жоқ қой. Керемет, отқызатын. Сонда жаңағы қазақпен сауда жасасқан кезде орыс саудагерлері болсын, басқалар шекарадан тексереді. Мыс, мырыш, күміс алтын әкелетін шығар. Бірақ темір әкелмегенде, темірден бұйым болса, қазақтың зергерлері солар қару жасап қояды деп қауіптенген. Қазаққа қару жасатпау керек деп. Бұл өр халық, батыр халық деп. Және тарихтан білеміз, біздің Оралдың өзінде Хан Тоғай деген жер бар. Бөгей сұлтанды хан көтерген. Соған күні кеше осы 20-ші ғасырға дейін болмаса Алматыдағы саябақ бар үлкен Горки атында мекен. Сонда Голощёвтың кезінде 20-ші ғасырға күні кеше маңдайша болды, былай жазылған.
Kazak benen itke kirge olmayt. Kazakım, sabakım, kazakım zapreşayitsa sayt diye. Yalnız. Saya bak. Oylap karamış. Ana Amerika Kurama Ştatının aytanızga kelme demokratiyalık memleket bir arq tarihına öngüp barasak, ana apatçılarda Христофор Колумбо Европадан барып агышында шаулап басып резервация таудасқа қойды ғой. Ол апатшылар негізі біздің қазақтың бір көшпенденің баласы ғой оларды. Мұзбен бірге барып Американы олар емес, Христофор Колумбо емес, ашқан қазақ байлар анда. Арық тарихта. Сонда олар Американы жаулауда жергілікті халықтың құл етілмейін біледі. Мұхтар Мағауиннің жазуынша толық сенеміз. Дәл сол саясат бізге қайтадан Сталин сөйтті. Еуропадан, Африкадан құлдар да барды ғой, қара нәсілдерді. Мұхитта кемеде түзбегендерін, өлгендерін, ауырғандарын мұхитқа лақтырды. Балыққа жем болды. Акуласы бар, басқасы бар. Пираньи бар, басқасы бар. Балыққа жем болды. А дендері саулары аман есен жетті. Олар да барып құл қылды. Бауықшаға салды. Сол сияқты кеңес үкіметі солай істеді. Бізге депортация жасап, ешалан түрлі халықтарды. Украин, неміс, белорус, шешен, бәрін төккен жоқ па? Халықтан сұраған жоқ па? Сосын келіп көбілікті мемлекетпіз деп дандай істейміз. Ешқандай көбілікті мемлекет емеспіз. Халық біреу қазақ қалған деген тағдырдан айырылып кірген өкілдер басқалықтың. Сол тарих қалай басталып еді, қайтып болып еді. Соны өзімше әдебиет бағытында жаздым. Жақаншаның өмірімен келдіріп. Жанша Досмұхамбетұлы 51 жас ғұмырында ауыздың өмірін сүрген сияқты. Дала көкжал деп неге айтамын? Өйткені өмірі аласапыран. Біресе анда, біресе мұнда. Артында үкіметтің бақылауы сүйдіп жүріп күреседі ғой. Иә. Мәмілеге барады, сөйлесе сырымның ұрпағы ғой енді, бұларда сырым жерінде туған. Шешен сөйлейді. Иә. Тек осы кітапты жазу барысында байқағаным, алаштың зиялылары, сол әлихан аталарымызда, басқаларда көбінің жұбайлары зайыбы еврей ұлтынан орыс деп айтамыз ғой. Бетіндерін алсаң еврей шығатасынан. Сол орыс ұлтының қыздары болып келеді. Жақан жаны мысалы айтып қойған, атастырып қойған қызы болған қазақтан. Бірақ әлі Томскіге оқуға барғанда, сол жақта жұмыс жасап жүргенде Колосковский дегеннің қызына ұнатып Олеганы болашақ жарғылады ғой. Артынан Зайра деп оны мұсылманшылыққа өткізіп, ислам дінін қабылдатып сөйтеді. Бірақ бір байқағаным, осы алаш зиялыларының тікелей кіндігіне ұрпақ некен саяқ жоқ. Жоққа жақын. Асырап алған Хадис деген бауырының інісінің баласын асырап алады. Ол тезе ғой мүсілмейді. Басқаларында солай. Көбінің алаш зиялыларының орыс евреден шуайлар болған менде кіндіктен балалар жоқ. Осы үлкен сұрақ зерттелмей жатқан. Маған түрлі ой келеді. Неге сол жас отбасылар баласы емеді ме деп. Жақаншаның зайыбы, жаңа Ольга Зайра, кейін айтады естеріңіз бе? Кешіріңіз, неше некелі болған бұл кісі? Ау, бұл кісі бір некелі? Біреу. Зайра сонда? Болды, басқа. Мұсылмандықты қабылдаған ба бұл кісі? Мұсылмандықты қабылдаған мен ұрпақ жоқ қой. Кіндіктен ұрпақ жоқ та? Соған түрлі-түрлі мен неше түрлі ойлар келеді. Кейде айтуға сақтанамда айттым, ішімде жатыр көп ойлар. Бір қай шығарсам қалай болады деп. Неге десең, әлихан аталарымызда тағы Мұхтар Әуезов көп қой, бәрінің әйелдері орысты. Балалары жоқ та бірақ та. Ал Халил Досмұхамбетұлының әйелі қазақ, 8 бе 6 ма баласы бар. Қазақтан туған. Қандай керемет. А бұлар енді сонда ойлап қаламын. Бұлардың қойнына құшағына салып жердім екен деп та. Өйткені бұлардың мақсаты мықты болды ғой, биік. Кәдімгі Лениннің айналасындағы сиырылып Сталиннің білімдерін алып ұрғандай білімдері болды да мықты. Бұлар
плагиат болып бірнеше тілді біледі. Жалпы қазақ халқы кеңес үкіметіне дейін ауылда жүрген кедей қазақтың өзі төрт тіл білген ғой. Жеті жұрттың тілін білмей, жеті жұрт сегіз жұрттың тілін білген. Сол біздің қабілетімізді көріп тұрған мына патшалық Ресей орыс үкіметі соны жойып тек қана орыс тілін деп санады ғой. Соның кесірінен біз орыс тілін қазір қатты меңгеріп аламыз да, басқа тілді меңгеретін қабілетіміз мешеулеп қалған. Мәңгіден кеткенбіз. Орыс тілі алға шығып кеткен. Біз өзіміздің тілдерімізді білмейміз. Ал кезінде әл-фарабилер 70 тілді білді. Шамалы қазақтың 20 тілді білді. Ал бұл алаштың зиялылары кем дегенде 7 тіл, 8 тіл, 10 тіл деген. Шетінен плагиат, шетінен мықты. Бұлар деген Әлиханның сөзін тыңдап бәрі отанда қалды ғой, Қазақстанда жалғыз шетел асқан Мұстафа Шоқай. Онда тапсырмамен кетті. Қаланың бәрі не өртекті елмен бірге көреміз, халықпен бірге көреміз деп қалды. Мынада біздің діліміз көрінеді. Қазақтың ділі қандай? Қазақ айтады, ер туған жерінде дейді. Ит тойған жерінде, ер туған жерінде. Ал орыс айтады, орыстың халық мәтелі мақалы. Рыба живет где глубже дейді. Человек живет где лучше дейді. Балық тереңде өмір сүрсе, адам қай жерде жақсы сол жерде өмір сүреді. Қазақтың ит тойған жерінде деген сөзін олар адамға байланады. Тойған жерінде. Оны қазір де көріп отырмыз. Украинаға байланысты мобилизация кезінде Қазақстан қанша миллиондаған орыс кіріп кетті. Керемет. Дәрігері бар, мұғалімдері бар, өзінің туған отанын тастап. Бұлар оларға ұрмай соқпайға шығады. Ал қазақты қараңыз. Сол кезде Мұхтар әуезовпенен Әлімхан Ермеков қана түрмеден қалады, соғынан алаш Ахмет Әлихандардың сөзін тыңдап, ақылын тыңдап өтініш жазбай ма? Кешірім сұрап, бізді кешіріңдер, біз қателестік деп. Бірақ қателеспегенін біліп тұрған ұлттық қызмет еді. Өтініш жазбаса оларды аттайтын еді. Ағалар айтты, алаштың зиялылары, Әлихандар, Ахметтер, сендер аман қалыңдар, біздің күресімізді жалғастырыңдар, болашаққа, келешекке тарих қылып жазыңдар, жеткізіңдер деп. Сосын ол екеуі сол кездегі социалист Қазақстан ба, соған шықты. Сонда шығып барғанда жандарым айтады дейді ғой, төмедегі. Сендер кешірім сұрап шықпасыңдар ғой, сендердің сол газеттерін оқитын адам қалды ма екен дейді. Шынында да бостандыққа шықса, халық тентіреген, аштықтан, суықтан, бас көтерген адамы жоқ, бәрін қырып тастаған Сталин кеңес үкіметі. 37-39 жоқ қой. Дым алған жоқ қой зиялылардан. Өйткені неге қырды? Өйткені қаны бар қазақ керек емес ті, бас жасайтын қазақ керек емес. Оларды пайдаланды кеңес үкіметі. Өзінің билігін күшейтіп алу үшін пайдаланды. Сәкенді қалай пайдаланды? Сәкенді, Сейфуллинді. Халық комиссары болды, күшті болды, халық үшін күресті. Сәкеннің арқасында жаңа тұржол тайға кешу, арқасында алаш зиялыларының өмірі дастаны бізге қалып қойды. Сәкен енді бас жасап цензурадан өткізе білді соны байлық. Сөйтіп ал кеңес үкіметі бұларды күшін сарқын пайдаланып бәрін аттады ғой, жоқ қылды. Сол жөнінде Дала көкжал деген кітап мында, мысалға мен сәл бір бұл кітап Қарағандыдан шыққан, мұнда мен өзімде біреуі қалды, өтіп кетті. Мынарада бір екі үзінді оқып берейін, кітапқа тарту үшін, оқуға қызығу үшін. Мында мен салыстырамын, Қазақстанды басқаруға келген Голощекиннен кейінгі Исаак Мирзоян, мырза жан деп жаңағы жамбылдардың өлең айтқызып мақтап жүрдік қой күні кешеге дейін. Оралда күні кешеге дейін көшесі болды Мирзоян атында. Бәріміз азаматтарға бас қосып соны 90 көшесі қылып өзгерткіздік. Ономастикаға шығып қазір Мирзоян атындағы көше жоқ. Сол Мирзояның түрмедегі жағдайын, Сәкен Сейфуллин мен Жаханшаның түрмедегі жағдайларын жаздым, қалай өтті. Сонда мысалға мына жерде келтіремін, бір өзімді оқып берейін. Мырзажан деп еркелетіп қолын қысып төсін түйістірер жан табылмады. Салқын қанды қоштасу мәселенің мәнісі тым әріде ауыр екенін аңғартқан. Алматыдан Мәскеуге ұл қызымен кетіп бара жатқан Мирзоянды аз адам шығарып салды. Соның ішіндегісі елеулісі кейін халық жауы атанып сотталған
Бекболат Мұстафин болды. Иә, Алматыда марксизм, ленинизм институтын басқарып, жүрген жерінен әйелі Юлия Тевасянды қалық жауы деп тұтқындап алып кетті. Күйзеліске төзбеген Юлия Тевасян Қызылорданың жүйкесі тозғандарға арналған мекемесінде өмірінің қалған бөлігін өткізді. Арнайы вагонда кетіп бара жатқан Мерзаянды НКВД адамдары орта жолдан колоннадан түсіріп алып 19 мамыр күні Мәскеудегі Лефортов түрмесіне апарып қамап тастады. Аталған абақты 1881 жылы. Басқа тарихын тарқатпағанда 1935 жылдан НКВД-нің құзырына өтіп саяси тұтқындарды оның ішінде үкімет шенеуніктерін жауапты азаптап үкім шығарып оның орнына арналған арнайы түрме. Осында мен Мерзаянның жаңа таяқ жеп қабырғасы сынып өзінің армияны ұлттас жандарындар қорлағанын келтірем. Енді сәкен сейфуллин алаштың азаматы мықты. Не болсын деймін ғой, азап егер құған сезімді алмай қалатын оларға сәкен сол кеңес үкіметіне қызмет етті де халықтың сәкен суреттері бар. Сәкеннің төмеде жатқанда Гүлбақыраммен кездесетін жерін салын білген. Міне, тұтқын Сейфуллин, саған кісі келді, 10 минут уақытым бар, бол жылдам деп күзет әмір етті. Сәкен аяқсыз қалған өлеңіне өкінгендей сәл тұрды да есікке беттеді. Кездесуге әйелі Гүлбақырам келген екен. Сәкен кездесу бөлмесінде бүкірейіп отыр, үстіне зайыбын кіргізді. Сәкен басында көтермеді, бір нүктеге қадалып қараған күйі үнсіз отыр. Гүлбақырам күйеуінің арқа тұсындағы есіктен кірген болатын. Сәкен басын көтермеді, зайыбына бұрылып та қарамады. Мойныма әжім түседі деп тұтас денесімен бұрылатын, ақ жейдесінің жағасын кір шалдырмайтын, қара шалбарының қыры еш уақыт сынбайтын, үстінен қымбат иіссудің қош иісі шығып тұратын сымбатты Сәкеннен дәнеңе де қалмағанын көріп тұрған Гүлбақырам аяғын баса алмай есік алдында кідірді. Күзетші: «Ей, 5 минут өтті кетті, сендер сөйлесесіңдер ме, жоқ па?» дегенде барып Гүлбақырам селк ете түсті де күйеуін құшақтап бетінен сүйді. «Сәкен жан, қалайсың? Саған қандай айып тағып жатыр? Не дейді? Қашан босатады? Сәкен жан, Сәкен!» деп жібереді. Күйеуінің қайратты қара шашын қырқып алып тастапты. Өсіп келе жатқаны ағарып кеткен. Қарашығы солғын тартып, көзі шүңірейіп ішіне кіріпті. Кірпігі бір-біріне жабысып жөнді қағылмай отыр. Жағы суғалып, ұрты қусырылыпты, аузында тіс қалмағандай көрінеді. Қара мұртын жұлғаны байқалған, әлде бір құралдың ізі қызарып тұр. Гүлбақырамның алдында Сәкен сер емес, құр сүлдері қалған. Әруақ отыр: «Ей, болыңдар, сендерге берілген уақыт бітті, орысша сөйлемеңдер, осы мен тоқтатам» деп қарауыл гүжік жетті. «Сәкен жан, Сәкен деймін, бірдеңе десеңші. Сәкен жан, осылай үнсіз кетемісің? Сен менен тым болмаса өзің қолыңнан жерге түсірмейтін аян жаныңды неге сұрамайсың?» «Сәкен деймін, аянды неге сұрамайсың? Өзіңнің аяныңды» деп Гүлбақырам орыс жылап өксіп жылап жіберді. Сонда ғана Сәкен селк етіп басын сәл көтеріп әйеліне бір түрлі таңданыспен қарап: «Әй, сен не дедің? Аян әлі тірі ме?» деді дауысы. Дауысына ысыл қосылып: «Қой, Сәкен, қайдағын айтпа, аян жан үйде дейді». Сонда Сәкен айтады: «Мен түс көрдім, жаман түс көрдім» деп. Осылай кетеді. Бұның барлығын жылап отырып жатады, жылап отырып жүрегім қан жүрегім қан жылап отырып жазасың деп сол
17 ay жазған кезде мен үйде болған жоқ мұндай арады. Түрмеде жүрдім. Сол жаңағы азап бауында жүресің. Кіммен бірге? Сәкенде мен. 40 тұрмада Оралдың түрмесі бәрі мен кіріп шыққан. Ішіне көріп қалай жат деген. Сонда сезінесің ғой бәрі. Тағы бір үзіндісін оқырын жан-жан. Жақсы. Шарамызды жалғастыра берейік. Біздің негізі эфиріміз сақталынады. Бұл сақталынған эфир біздің Алаш жобамыздың, Алаш электронды кітапханасының бейне лекциялар бөлімінде сақталынатын болады. Қайталап көрем дейтін әріптестерімізге осы ескертпемізді ұсынамыз. Мұнайдар, баса берсеңіз. Жалпы жаңа сіз оқып отырғанда маған мынандай ой келді. Осы деректі қайдан алдыңыз? Қандай дерекке сүйендіңіз? Алдыңғы қаламгерлердің жазбасына сүйендіңіз бе? Әлде деректерге сүйендіңіз бе? Мен деген жалпы жазу барысында біреулердің көркем әдебиеттерін оқуға тырысқан. Өйткені солардың ырқына кетіп қалам. Солардың ыңғайына. Мен өзім тым басқа бір дерек көздерін қараймын. Мысалы мен кітаптың артында мына байланған әдебиеттер жазам. Сонда 46 әдебиетті көрсеттім. Бұның сыртында қаншама көп жазылмай қалды деп бастарын жаздым. Бұл үшін мен қаншама деректі фильмдер, көркем фильмдер, монографиялар оқылды. Орысша, қазақша, тіпті біздің қазақ халқына қарсы бізде Оралда орыс қазақтардың кітап дүкені бар. Ішіндегі әдебиеттерін оқысаң, төбе шашың кәдімгі құйқаң шымырлайды. Біз жайлы жаман-жаман жазған нәрселері бар тарихшылардың. Соларды алып, соларды пайдаландым ішіндегі ойларын. Біздер жайлы қалай ойлайды деп жаңа тарихшылар. Енді шовинистік қой. Шовинистік, сепаратистік пиғылдағы кітаптар, әдебиеттер. Оларды пайдаландым мен. Сөйтіп-сөйтіп келген кезде мысалға жазушыға тылсым бір нәрсе. Бұл адамдар жаханшалармен әрбірінсін сөйлесіп кетесің байырғанды. Түсіне енеді, көресің, түрмесінде боласың деген сияқты. Бірақ тарихи деректерге сүйенесің ғой. Тарихи деректерге сүйене отырып, жаңағыдай нәрселер тірілтеміз. Мысалға мен жаханшаны жазған кезде орыс қазақтарының тек қана жаңағы мына кітаптың ішінде романда Шомбыр, Жантілеу деген халық батырлары бар. Олар деген өмірде болған кәдімгі елдің аузында. Сол жаханшылар өмір сүріп жүрген кезде жайықты қораған. Ана Жантілеу деген батыр алашадан шыққан. Қолында қылдан ескен арқаны бар екен. 30 демейді, 40 демейді орыс қазақтарды сол арқаны шынтағына орап тұрып сабаған кезде мұрттай ұшырады екен жан жаққа. Алып күштің иесі. Шомбыр да солай. Қайтқан кезде осы 90 жасқа келіп қайтады. Сонда содан саяқ жеген қазақтардың бір баласы келіп Шомбыр қайтені дегенде көрейін деп келеді ғой. Сонда жақтан шығалдым дейді. Қолы дізесіне тақау дейді, ұзын дейді. Қолы соққы болған ғой, мақты жұдықтасы. Найза сияқты қолы. Сондай халық батырлары өмір сүрген. Солар менен бұл әдебиетті көркемдедім мен деген ішіндегі сөйтіп күшілер жайлы жаңағы сондай сондай тек қана жақанша мен халелді айта бермей күн басы арасында халықтың арасында жаңа қалай өтті. Өйткені орыс қазақтар бұл жерде жаңағы жайықты бекіре қызыл балығына қызығады ғой. Ана патшаның жарлығыменен қазақтарды жайыққа нулы сол жерге жолатпау үшін арнайы жарлық шығарып 1000 метрге дейін жерге жақындатпайды. Содан аттаса аттасайды малды да адамды да өртеп жібереді жайықтың оң жағын дей ма ендігін жолатпай. Қазақтар бірақ енді жайылым керек, олар да жеміс жидек жегісі келеді, олар да бала ауласы келеді, өзінің ата мекені сол жарлыққа қарамай бұзып өтіп келеді ғой. Сол кезде аналар қорлайды. Тіпті мынандай деректер тауып алдым мен архивтен елордадан да. Кішкентай балаларды бесіктегі құты қандай нәрестелерді емізіп жатқан аямаған ғой. Жаңағы құйрығындағы құртағандай тесікке құйрығының тесігіне ала боғаның шортанның кішкентай балықтары бар ғой, балық, мәйнек балық.
Son tıkkan o. Alabuğa degen kabuğu jok, kılgan kılgan kılgana balık koy. Son balanın içine kırıp kötet, arıra öngü-öngü jep, kazaktan balları ölgen sonan. Sol jayel jazam da, son uyuşun aratan, şombır degen kazaktardan. Ana, özlerin dinge bir, kazak dinge bir, oların denin aran şirkeu aşıp koyat, şirkeulerinin balı olayın kese şirkeudun qoğar oların baylap istey. Ana, dan kırlasa balı olur kettip. Sonunda jazdım. Менен сұрайды сен деген бәрін ашық жазып жатсаң саған қауіп болмай ма деп. Тарихи нәрсе ғой, менен қорқам. Шындық нәрсе жазылу керек, айтылу керек. Енді жаншаның мәселесіне келсек. Жанша сол 51 жыл ғұмырында аяғына дейін, ақырына дейін күресіп өтті. Үкім шыққан кезде бұл жаңағы паралич соққан ғой, аяқ қол істемей қалады. Бірақ соның өзінде де тілі мықты, көзі мықты жанып тұрған. Халел енді дәрігер болған менде тарихшы. Бұлар деген барлығы жан жақты білімді ғой. Мысалы Жаншаның өзі заңгер болып, жауыздық низамын жаңағы жазып аударады ғой, орысшаны қазақтарға түсінді өзінде. Оны Міржақып дулатып сынайды. Артынан келсе екеуі. Сол кезде Жанша қазақтар заңмен қорғайды. Және не айтқым келіп еді, бір ойымнан адасып қалдым. Жаншаны жаңағы қарсы ұстау бағытында Ілияс Жансүгіровтердің қолы жүр ғой, мысалға мықты біздің ақындарымыз. Қазақты бір біріне байланған ғой кеңес үкіметі. Өзі сүттен ақ судан таза болу үшін бір қазақты бір қазаққа айдап салады. Тарихи деректерге қараған кезде ол кімдер хан деп тиіскенменде сынаған сияқты болғанмен Сәкен Ілиястар іштей Жаншаны жақсы көріп тұрады, мойындап тұрады қазақтың адамдары бір бірін. Бірақ бізге кеңес үкіметі оларды бөліп әлі де билей бір бір біріне айдап салып көрсетті, бір біріне айдап салып көрсетті. Сондай тарих идеяға тап боласың қазақтың. Енді автономия құру Қазақтың алғашқы көсемі әлдеқан бөкейхан болды деп айтамыз. Қаратөбеде съез өтті, съез өткен жердің орнында қазір музей бар Қаратөбеде. Одан кейін жаңа ойлы уәлаяты құрылды. Жаханшалардың үкіметі мына алаш атқан кезде қызылдар күшейіп қалаларды қазақтардан азат етіп жатқан кезде бұрын қазақтармен бірлескен сияқты болып содан қару алып жүреді ғой. Сосын кеңес үкіметі күшейіп қалғасын сол жаққа өткен болады да. Қайткенде де ол қазақтар сендер бізді сатып кеттіңдер деп ойлайды да, сатып кеттіңдер деп айыптайды. Бұл саясат та, көп адамға солай көрінеді. Ол сатқындық емес, ол қайткен күнде деп неге десең, қазақты ақтар да қанады, қазақтың малшыларын билеп тұрғандар қызылдар да қанады, тонап кетеді, атын талап кетеді, малын алып кетеді, қыздарын зорлап та кетеді. Сол сөйтпеу үшін жаханшалар әскер құрып бәрін қорғап мойнын алып барлығын. Сосын әдебиетке байланысты келетіні бір, Сәбит Мұқанов Москвада тұрған кезде жаханшаға келеді ғой. Жаңағы менің Бота көзбек екен, жаңағы Қызыл жалау романымды орысша аударып берші деп. Енді осы арада бір жұмбақ нәрселер бар. Сәбит Мұқанов кеңес үкіметіне қызмет етті ғой. Кедейден шыққан, ол Мағжанның да жаңағы әкесіне қызмет ете жүріп байдың Мағжандарынан ұсталуына да айдалуына да себепкер болады. Қайтадан біресе жұмысқа алады. Енді қарама қайшы тұлға да Сәбит Мұқанов. Мынада да жаханшаға Москваға іздеп келген кезде оны жұмсап отыр ғой, жаңа жаханшаны біл қайтып әтір деп. Сосын жаханша оның заңгер болғанмен де жаңағы Ботагөздің орысшаға керемет қылып аударып береді азғының ішінде. Оны кеңес үкіметі жұмсап жаңағы жансыз ретінде пайдаланып отыр ғой. Ол шыққаннан кейін айтпайды ма, былай болды былай болды деп. Барлығы белгілі ғой, бір біріне айдап салып тынысын байқап отырады да, бақылап. Енді мен мынаға да жаңа бір оқығым келді де оқымай қалдым. Жаншаның өзінің түрмеде қалай ұстаған. Жаншада, Әлиханда, қазақтың мықтылары Бутова зиратында, Мәскеудің түбінде
күлдері көкке шыққандай болып жатыр ғой, сүйектері де қалған жоқ, бәрін өртетті, күлдерін төгіп тастады, моласы да жоқ былай қарағанда. Бірақ рухы біздің жүрегімізде олардың. Міне, алғашқы ондықты әкеліңдер, деді капитан Калин. Оның жанында майор Николай тұр. Ондық әкелін, он қадамдай жердегі тұтқындарды он офицер көк желкелерінен көздеп тұрып атып салды. Оны да орға құлады. Екінші ондықты үшіншісін атып, тоң қадам асырды. Ал төртіншісіне келгенде қатарға лейтенант, капитан шеніндегі бес офицер қосылды. Бұл бес адам атуға алғаш рет келіп тұрғандар. Осы бесеудің төртеуінің мүшесі сыр берді. Бірі атыңдар деген бұйрық берілгенде еңіреп тапаншасын тастап жерге тізерлей отыра қалып кетті. Отыра кетті. Екіншісі командирге қарсы шапты. Оны Калин сол бойда өзі атып өлтірді. Үшіншісі жынданып кетті ме айқайлап өзін өзі атырғызды. Оған себеп оның алдында өзінің әкесі тұр еді. Офицерлер оған тағы да батылдық үшін арақ ішкізіп қатарларына алды. Сенің алдыңда кеңес үкіметінің дұшпандары тұр, сенің алдыңда жау тұр, басыңды басқаны ойлама, деп ақыры өз әкесін баласына атқызды. Бір офицер оған сүйген қызын қалай атып өлтіргенін әңгімелеп берді. Бұдан соң жәшік жәшік арақ әкелінді. Жүйкесі әлсегендер арақтан ішіп, оннан әкелінген тұтқындарды атып орға құлата берді. Кезек жан жаны ондығына келді. Никандр, әне алашорданың көкжалы, көрдің бе? Жүресінен паралич соққаны байқалмайды. Басын тік ұстап айналасына байыппен қарап тұр. Осыған дейінгі ондықты көк желкесінен аттық. Ал біз бұл ондыққа таңдау құқын береміз. Қаласа өзін атушыларға қарасын дейді. Көрейік қайтер екен, деп Калин егін көтерді. Әскер ондықта келіп ордың шетіне тұрғызды. Барлығы теріс қарап тұр. Ордың ортасында осыған дейін атылғандардың денесі үйме жеме болып жатыр. Тұтқындар, жүздеріңді бізге бұруыңызға болады, ері көздеріңде, деп командир жан жаны атуға дайындалған офицердің орнына өзі барып тұрды. Никандрға қарап қояды. Он тұтқыннан жалғыз жанша ғана артына бұрды. Өзіне тапаншасын таянып талтайып езу тартып тұрған капитан Калинді көрді. Басқаларға көз жіберді, көкке қарады. Жүзінде қажығандық болса да көзінде от өшпепті. Дұшпанның өңменінен тесіп өтердей ұшқын атып тұр. Арыстай азамат аспанға қарап назарын қайта түсіргенде сап ішінде тұрған командир бұйрығын беріп жатты. Дайындалыңдар! Офицерлер тапаншаларын туралап тұра қалды. Атыңдар! Тарс тұрс дыбыстардан құлақ тұнады. Тоғыз тұтқын тіл тартпай кетті. Оныншыға ең соңынан бәрінен кейін бар атылды. НКВД жендеті Бутубский полигон жасағының командир капитаны бұрынғы атаман Калиннің маңдайынан тер бұрқ түскен. Дізесі дірілдеп, қолы қалтырап, әлгінде шүріппен әрең басқанын төңірегіндегілерге сезді ме, сезбеді ме? НКВД майоры кешегі Харунжи Никандр оны сезген секілді, деп алып кетеміз. Мына суретте мен атып атқан көрініс фотолар бар. Бұлардың барлығын сол Бутуб полигонында жатыр ғой. Былай қарағанда христиандардың ортасында мұсылмандар. Соған біздің Оралдан барып алдыңғы бір жылдары Құран бағышта оқып қайтты. Жаңағы жерде ашып алып поптың бір баласы бар екен. Жаңа ғана құрған не ғой, сират. Соны ашайын деп қан кезде ең бірінші Алланың қамқорлығы ғой, Құран оқылғанда бірінші. Сосын бар орыстардың жаңағы өздерінің поптары келіп аластай ма түтінменен бірдеңе істейді ғой, солай істеген. Ең бірінші Құран оқылған, соны қуанасың. Құран оқылған менің қолымда мұраға деректері бар. Мұнда деген хаттама жаңа жаншаның сотқа жауап берген кезі. Сонда айтады, біз деген демократиялық ел Америка Құрама Штаты сияқты құрғымыз келді дейді.
күледі жаңағылар. Білімі өте мықты ғой. Онымен тайталасып ешқайсысы айта алмайды. Жаншамен. Білім деген телегей теңіз, бәрін аузын жатырып сай. Мысалға, Әлімхан Ермековтер, Уәлитхан Танашевтер, 28 жастағы жігіттер Ленинмен барып айтып, қазақтың шекарасын шегін деп қайтты ғой. Сондағы Ленин қасқа бас. Ленин айтпай ма Калининге? Әй, бұларды бұлай айтып отыра берсек, Мәскеудің өзін қазақтың жер алып алар, кетіп тамаққа барайық деп айтқан екен дейді. Сол сияқты Жанша мен Халил де Мәскеуге барып, кеңес үкіметінен 40 сом ба ақша сұрайды. Соның не бар 12 сом деме ақшасын кейін алып. Сонда да жерделі дейді. Ленин, Калинин, Свердловтар жаңағы. Киргиз, киргиз деп қоймайды ғой. Сонда айтады, қайда киргиз? Картаны қараңдар дейді. Алатаудың ар жағында Айырқалпақ киргиздер тұрады. Біз деген қазақпыз дейді. Қазақтың бүкіл Қазтуған, Доспанбет, Махамбеттен жырларын келтіріп, оның аудармасын айтып, анау біреу қазақша айтса, біреу орысшасын айтып, Лениннің есін кетіреді ғой. Сөйтіп дәлелдеп, бір жерді, қазіргі жерді осы қалаштың зиялылары алып қалады. А бізге келіп айтады, оның жаңағы 30 жыл басқа елбасы алып берді. Олай емес. Тарих. Осы құрайда сұрақ қояйықшы жаңағы. Кітабыңыз енді жақсы алаш қайраткерлеріне арналған көркем шығарма жоқ қой, жоқтың қасы деп айтуға болады. Енді осындай еңбегіңіз сіздің қайдан алып оқуға болатын? Мемлекеттік тапсырыспен шығуға рұқсат жоқ па сіздің кітабыңызға? Мен осы уақытқа дейін 17 кітап шыққан, соның 7-і ме екен аман. Бірақ барлығы сол бір құдайдың көмегімен және өзімнің еңбегіме шығып жатыр. Мемлекеттік тапсырыспен неге шықпайды, өзіңіз ұсынбадыңыз ба? Егер мемлекеттік тапсырыспен шықса, бұл Қазақстанда кітапханалардың бәрінде болушы еді сіздің. Өкінішке орай, мысалы, Семей өңірінде сіздің кітабыңыз жоқ. Біздікі облыстық кітапхана сіздің бірде бір кітабыңыз жоқ. Мен оны өзіңізге айтып жүремін. Енді мынау керемет кітап біздің қолымызда болса, жақсы болар еді. Мұндай шындық деген білмеймін. Билікке ме, басқаға ма қолдап қажет етпейтін де сияқты көріп тұрасың. Халыққа керек бұл деген. Мен бұны мен жазымда мақтана да алмаймын. Бұның өзі бір ғажап тылсым жазылды былай қарағанда. Деректермен, тарихи деректермен елді аралап, енді мемлекеттік тапсырыспен білмеймін бұл жөнінде былай кездесу оқу орындарында бәрі жөнінде боламын, айтамын, насихаттаймын. Бірақ ешбір кітабым үкіметтің, мемлекеттің меценаттығымен шығып көрген емес. Мысалға шыны керек қасқырлар жөнінде алты роман жаздым мысалға, соның барлығы кейде бір ғайыптың көмегімен келеді де. Басқалай қосау жоқ. Қазір электронды кітапхана деген бар, Қазақстанның электронды кітапханасы. Сол электронды кітапхананың қорында да жоқ па сіздің кітабыңыз? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен сіздерге мына кітаптың біреуін жібере аламын поштамен. Сосын кейін бұны тағы көбейткіміз келеді. Мен мына арада 16 мекен қатені тапқам, әріптен кеткен қате, сөздер кесінен кеткен қате. Соны түзету керек негізі. Сол түзелмесе де бірақ мағына түсінікті, бірақ енді әрбір қате менің жүрегіме бататты. Әріптен кеткен қатенің өзі жүрегіме қатты бататты. Ал жаңағы ұлттық электронды кітапхана деген бар Қазақстанның, соның қорына сіз өзіңіз қойсаңыз, оған қою үшін сіздің өзіңіздің ғана рұқсатыңыз керек, оны көшірмелеп алуға рұқсат берсеңіз, ол барлық оқырмандарға қол жетімді болушы еді. Беремін ғой, мен бұл кітаптардан бір пайда табайыншы, бұдан бір жағдайым дұрысталсын деген менде мақсат жоқ. Мендегі мақсат ұлттық мүдде. Жаңағы осы аталарымыздың, бабаларымыздың күресін болашаққа аманаттау, тәуелсіздікті ұстап қалу үшін рух толып. Өйткені бізді білесіз, 1731 жылдан 1925 жылға дейін бізді киргиз деп атады. Ана таудың ар жағындағы қара қырғыз деп бізді киргиз деп ұлттық атымызға дейін отарлап кетті ғой. Сонда сәкендер, жаңағы Сұлтанбек Қожановтар шығып, алаштың зиялылары қазақты қазақ дейді деп қазақтың атын қайтарды. Сонда 194 жыл бойы, екі ғасырға уақыт бойы біз атымыздан айырылғанбыз, затымыздан айырылып жаздық. Қазір тілімізден айырыларда мүшкіл болып отырған халіміз мынау. Бір қазақ бір қазақтың аузын жауып. Бұлай болмайды ғой.
Өте қызықты маңызды ақпарат беріп жатырсыз. Әріптестер, сұрақтарыңыз болса қоя отырсаңыздар. Жалпы жаңа мен сұрақ қойдым сізге, деректі қайдан алдыңыз деп. Дегенмен де архивке кірдіңіз бе осы кітапты жасаған? Мен мысалға архивке кіріп жүрген жігіттермен байланыстым. Мына кітаптың артында әдебиеттер тізімінде дейсіз. Мына пайдаланған әдебиеттер бар. Мысалы, жай ғана біреу 5-6 оқимын мысалы. Жақанша Досмұхамед, Равиль Мәжит деген бізде тарихымда кәнді соңғы жылғын несі кітабы, Войско Алаш дейді, Берік Әбдіғалиұлы Аттана, Тар жолтайғақ кешу Сәкен Сейфуллин, От жерге история Алаш, Дина Аманжолова, Слово о казахах, Николай Чесноков дейтіні. Николай Чеснок, Калиенти, орыстың тарихшылары. Бүкіл әдебиеттерді жинап алдым мен қолыма, кітапханалардан барып. Сосын деректі фильмдер қарадым. Неше түрлі жаңағы. Ұраным Алаш, Тұрсын Жұртбайдың кітаптары бар. Қазақ жер мәселесі, Телжан Шонанұлы, Алаш арыстар және Ленин, Сталин, Голощекин, Мирзоян, солардың тарихтары. Бұның тарихына кірсең, жаңағы ана елбасы қалған көсемдердің бірі ғой, Мирзоян болмаса ана Ежоп, Ежоп біз Өскеменнен шыққан екен ғой, мықырайған чекист бәрін қыратын. Солардың азғын адам екеніне көзің жетеді ғой. Кәдімгі Голощекин мен Ежоп деген екі ер адам тіпті құрсын айтуға келмейді. Әлгі болады ғой. Қыздеке деп. Қыздеке болған екен екеуі. Неше түрлі тарихи деректер бар. Қазақты сол азғындаймыз деп осылар басқарып неше түрлі нәрсе істеген, эксперимент жасаған. Қалай мың өліп мың тірілі аман қалғанбыз. Ей алла. Сұрағыңыз болса, сұрақ болмаса не айтайық? Әріптестер, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Жалпы сіз осы кітапты жазу барысында жаһанша танушы ғалымдармен хабарластыңыз ба? Әрине, әрине. Ана кіммен? Дәметкен Досмұхамед қызы Сүлейменова қазір Астанада тұрады. Тарихшы кандидат, сосын Бақты Боранбай қызы. Олар мен қаншама хабар жасадым, қаншама эфирға шықтым, жүздестім. Ол кісілердің қолында бұл кітап бар. Иә. Енді бірақ бұл кітапқа әлі ешкім бір пікір жазып газетке ондай болған жоқ. Иә. Жалпы менің еңбектеріме ондай күтпеймін де қажет те болмас енді, бірақ дегенмен де қателіктерім кетсе бір ескергім келеді ғой, бір елге қажет насихат ретінде ондай болмағасын ойлап қоясың. Жалпы жазушы ретінде сіз өзіңіз сынға қалай қарайсыз? Мысалы сіз сынап жатса қайтер едіңіз? Сын шын болсын дейді ғой Мұхтар әуезов. Шын сын болса мен қызыға тыңдаймын, қабылдаймын. А егер де сені тұқыртайын деп тырнақ астынан кіргіз деген сын болса, оны да сезіп қоямын. Ондай сынға мен жауап қатпаймын. Нағал деймін, босқа деймін. Ана оралған бөгей ол айтпақшы, ит үрлеген деп ит болам ба дейді, аузым болған. Жақсы. Жалпы Орал өңірінде жаһанша әкеміздің есімі қалай насихатталып жатыр? Бізде шүкір. Жаһанша танушыларымыз араласа алмаймыз дағы, бізде соғысша насихатталмайды деген сияқты айтуға болады енді. Бізде сол Жымбиты өңірінде үлкен музей бар. Жанша жаңа батыс фундашалашы жаңатында сырымға байланып екеуіне қаттым. Сосын көше бар, жаңа колледжі бар, Жанша Досмұхамед атындағы колледж педагогикалық. Өзі оқыған колледж ба? Иә, алдында ескерткіші бар. Өзінің оқыған реал училище ғой, сол колледж болып кетті. Сол бар. Жалпы Жанша атты балалар бар демекші. Насихаттау жақсы, шүкір енді. Бірақ көбірек айтыла берсе екен дейсің ғой. Деректі фильмдер, көркем фильм болса екен дейсің. Мына Алаш орданың бүкіл суретінде де қарасаңыз, Жанша мен Қадел тіптей артта тұр былай қарасаң. Олар деген күнбас Алаш орданың көсемі ғой, басшы болды. Неге ол Әлиханның басында тұрмайды? Әлихан, Міржақып, Ахмет үшеуінің тұрған суреті бар да, Жанша мен Жанша жоқ ана жерде. Жанша ең соңында тұрады. Сонда ол кемсіту ме, білмеймін, оның енді суретшінің бір салған коллажы ғой. Дегенмен де қазіргі суретшілер сол Әлиханмен сөйлесіп отырды ғой, Әлихан мен Жанша. Екеуі тең, біреуі шығыста, біреуі батыста. Неге екеуін тең қылмасқа ықыласы үзеңгесі? Осы нәрсе ескерілмей жатыр. Сонымен көкейімде жүрген нәрсе. Және бұл күнбайыс Алашорда шынайы түрде құрылып, милициясы болып, жаңағы Толстой деген орыстың
general kazaklardan, soların 500 деген әскерін тұтқынғалып, кеңес үкіметіне өткізеді ғой. Жаңағы Оралды қорғауда қарулары мен генералдарын қолға түсіріп, сосын кеңес үкіметі бұларды кешірді, ойбай ойбай, кешірім де қажет емес, олар ұлтын қорғап жүргендер. Енді айта берсе тарих көп. Бұл кітапқа да біраз нәрсе сыймай қалды, бірақ мейлінше қамтылды енді. Оқуға қызық деп ойлаймын. Тез оқылады. 600 бет болғанмен де жігіттер кісі 5-6 күнде оқып тастап жүрміз деп айтады. Жақсы. Кітабыңыздың оқырманы көп болсын, оқырманның қолында тоссын дегіміз келеді. Енді жаңа суреттеп айтып қалдыңыз. Жақанша Досмұхамедұлының суреттері көп сақталған ба екен? Ол жайында білесіз бе? Суреттер бар, бала кезінің суреті бар, оқу жүрген кезінде суреті бар, осы кітапқа да енгіздім. Неде бар, жаңағы интернеттен тауға болады. Бәлендей көп болмағанмен де біраз суреттер бар. Неде императорлық жоғары оқу орнында оқу жүрген кезіндегі мына кітапта суреті кішкентай енді. Сосын әйелімен түскен суреттері бар. Енді Атырау беті Жақанша мен Қалел екі дос қой, енді Мағжанның өлеңі бар. Менің қарағаным олар кімді Жақаншаны бөліп тастайды, Халелді зерттей бергенде біздер Жақанша мен Халелді бөлмейміз, естай Махамбет сияқты екеуі дос бірге жүрген ғой, екеуі ең соңында Воронежде айдауда болады. Менің бір қызығы тағдыр айдап сол Воронежде 3 ай сержант мектепте болдым ғой, сонда мен Воронеждің табиғатын көрдім, Жақанша мен Халелдің айдауға кеткен жерінде болып қайттым. Кейін мен соны мына жазған кезде маған көп пайдасы болды. Мен ол өңірдің табиғатын білемін де. Суреттері бар, сақталған біраз. Мына кітаптың ішінен табу қиын енді. Жаңа айтып кеттіңіз сіз, ол Жақанша Досмұхамедұлының өз кіндігіне бала болмаған ұрпағы жоқ дедіңіз. Енді кісі туралы ақпарат алаларында жамағайын туыстары бар ма ол кісінің? Ол кісінің туыс деген енді Жымбиты өңірінде содан тарайтын бірнеше бірнеше ұрпақтары дегенде бар ғой былай, бірақ өз кіндігінен жоқ қой, өз кіндігінен Жаншаның жоқ қой, сақталған жоқ қой, бәрі өрнек болып кетті. Қазір бірақ таңғалатын қызық нәрсе, бұл кісіге жаңағы Комурштан да екі мерседес салады ғой, мерседес машина бар ғой мақта, сол машинаны әлгіден таба алмай жатыр жер астында, соны жылқының терісімен майлап көмген дейді, ішінде деген бүкіл құжаттар документтер сонда болу керек, алаш орданың документтері. Сол қазір спутник арқылы ма жаңағы теміздейтін құралдар арқылы озық болса, соны жер астынан тауып алса шығатын шығар, алла қаласа. Іздеушілер бар, таба алмай жатыр. Сол мерседес жер астында жатыр бір жерде, осы батыстың өңірінде, соны іздеп таппай жатыр. Ол да бір қызық хикая. Аха. Жақсы, едәуір сізден мағлұмат алдық. Әріптестер, қоятын сұрақтарыңыз бар ма? Енді мынандай бір сұрақ, жалпы алаш қайраткерлері зәбір атылып кеткеннен кейін, ұсталғаннан кейін олардың жұбайлары көп тауқымет көрді ғой. Бұл кісінің жолдасы Ольга дедіңіз жаңа, қазақша Зайра отырсыз. Ол кісінің өмірі қандай болды екен? Бұл кісінің жаңағы басқа алаштың жолдастары жаңағы Алжир түрмесінде отанын сатқандардың лагерінде болды ғой, ал бұл кісінің зайыбына тимейді, тимеген. Бір жағынан жаңағы Колосковский деген Константин орыстың офицер шенеунігі, соның қызы, сосын кімнің бір көрегендігі Жақанжаның Володя Ленин бар ғой, Ильич, күн көсем таз бас, соның әйелі Надежда Крупская мен Лениннен бұрын бекен Москвада жүргенде танысып достасады ғой. Иә, оққан тоққан, сөйтіп ол деген болашақ несіне бір жарық сәулелер түсіре бастаған. Иә, көптеген мұнарада мен кітаптың бір жерінде бар. Қазақстанда кеңес үкіметі кезінде 32 лагердің тізімі бар менде. 32 лагерь, біреуі Семей өңірінде, бірақ қай жерде екені белгісіз. Семейде де жаңағы қорлайтын лагерь болған екен. Біздің Оралда да лагерь болған. Алжир сияқты. Міне-міне. 32 мына жерде.
Al жерден басталат. Мине. Сонда семей лагері, орын беймәлім. Әттесер микрофонымызды өшірейік. Тірілі әне айтып кетті. Ия, қызық болмай қалған шығар. Мына Фрунзе Қырғызстан, Түркменстан, осы лагерлерде бүкіл қазақтарды қорлаған ғой, бәрін. Бәрін қорлаған. Енді Зайра жаңағы бие айтады, біз қуғын сүргінде болатын болғасын, бізде ұрпақ болған жоқ дейді. Бірақ қалай ойлаймын мен, 20-дағы, 25-дегі адамдар қалай жақындамайды бір-біріне, биологиялық тұрғыда ол ұрпақ сүйгісі келеді ғой, кім-кімде бала сүйгісі келеді де, оның ертең өлтіріп саяды деп ойламайды ол. Ұрпақ сүйгісі келеді. Мен айтпайтын сөзімді айтып қоямын болсын. Жаңа ойлаймын да, дәрісті ме екен? Жақсы. Майдар, бүгін бір маңызды тарихи бір деректер бар, маңызды бір мазмұнды шараға куәгер болдық. Біздің шақырғанымызды құп көріп, бүгінгі шараға келіп, бізге деректер бергеніңізге көп-көп рахмет айтамыз сізге. Бізге берілген уақыт соңына жетіп қалған сияқты. Сондықтан да біз шыққан кітабыңыздың оқырманы көп болсын деген өзіңізге тілегімізді білдіреміз. Енді сіздің кітабыңыз Орал өңірінен шығып, мына Абай өңіріне де жетсін, біздің оқырмандар оқысын деген. Мына кітаптың біреуін бар ғой, сіз мекен жайыңызды жазып жіберсеңіз, мен поштаға біреуін сыйлық ретінде салып жіберейін. Ешқандай оның несі жоқ. Біреуін. Жоқ, біз сізден сыйлық дәметпейміз, бізге де міне ақша басы бөлінеді. Сол кезде сіздің бірнеше кітаптарыңызды біз өзіміз оқырмандарымызға алсақ деген біздің ниетіміз бар. Не ғұрлым қанша кітабыңыз бар, сіз сақтап қойсаңыз бізге, біз сізден кітапты сатып алушы едік. Сол құрметті әріптестер, уақыттарыңызды бөліп жұмыс уақытында мына жақта Түркия елінен біздің Гүлжанат сіңіліміз алаштанушы ғалым, ол кісіні көріп отырмыз. Көкпекті өңірінен ағамызды көріп отырмыз. Бүгінгі шараға қызығушылық танытып қатысқандарыңызға көп-көп алғысымызды білдіреміз. Бұл оқылған бейнелекцияны қайталап көреміз десеңіздер, Алаш электронды кітапханамыздың қорында сақталынады. Барлық міне осы онлайн Алаш жобасы басталғаннан бері біз 40 шақты лекция өткіздік. Қазақстанның әр жеріндегі шет елдерде жүрген ғалымдарымызбен, соның бәрі де осы электронды кітапханамыздың қорында сақталынған. Электронды кітапхананы біз осы Абай атындағы кітапхананың қызметкерлері өзіміз 2017 жылы Алаш партиясының құрылғанына 100 жылдығына байланысты жасаған болатынбыз. Үнемі толықтырылу үстінде. Сондықтан да сол электронды кітапханамыздан қажетті мәліметтерді өздеріңіз алыңыздар. Өздеріңіздің оқырмандарыңызға да сілтеме жасап отыруларыңызды әріптестер сіздерден сұраймын. Осымен біз осы шарамызды аяқтасақ, барлықтарыңызға рахмет. Әлі де алда шығармашылық байланыста боламыз деген сенімдемін. Әмин. Жақсы амалдарыңыз көп болсын. Рахмет. Рахмет сізге. Жақсылықта кезігейік сіздермен. Сау болыңыз.